Ахмет Ақғали Қабижанұлы, Досмұхамед атындағы Атырау мемлекеттік университетінің профессор, тарихындағы доктор, көне Қазақстанда көргендер кітабы хақында. Ал, сөзіңіз. Ғалымның аты мемлекеттен шығады. Қазір біздің университетте осы ағамыздың ғылыми мұраларды зерттеу жөнінде бір магистрант диссертациялық тақырып алды. Сонымен айналысып жатыр. Міне, ғалымның білмейтіні содан байқайтынымыз. Бағанадан бері мынау архив жөнінде әңгімелер айтылып жатыр. Шынына келгенде дұрыс демократиялық ел болатын болса, архив 40 жылдан кейін қандай құпия болсын ашылу керек. Ол дүние жүзінде белгілі нәрсе. Өкінішке орай біздер күні бүгінге дейін бағанағы советтік қағиданы сақтап қалғандарымыз, университет фондында әлі де көптеген құнды дүние келіп жатыр. Соны бір ғалымдардың ескерген жөн деген ойдамын. Екіншіден біздің архивтің осында күйге түскен себебі бәріңіз білесіздер. Орынбордан қызылордадан Алматыға көшкен кезде біздің архив құжаттарының барлығы тең жартысы ұрланды. Мынау Орынбордан көшер кезде орыстың шовинист архивистері вагонға тиіп тұрған пұт-пұт бұлма қағаздарды ұрлап алыпты. Оны ұйымдастырған ішінде біздің әлі нақтайтын резервіміз де бар, ол жатыратын жоқ. Ол тарих архивте Орынбордан архивінде сақталған. Қалай берді олардың істегені, архивтің біздің материалдарды сыртқы істерін ауыстырып тігіп делоларды ауыстырып жібергені, былайша айтқанда архив ішіндегі біздің кенже алып жатқан себептеріміздің бір сыпырасы осы. Себебі біздің мынау ағамыз әлі білеміз, ағамыздың мынау Мұстафа Шоқай жөнінде кім қай жаққа командировка кетеді, жақалтасынан доллар ақшасын салып алып берші деп жалып талай болып отырғанбыз. Себебі сол архивтердің барлығы шетелдерге, ең арысы көрші Ресейге кеткенде ол еш уақытта жасырын емес. Осыны сіздердің назарларыңызға бергім келеді. Және бағана ағаларымыз тағы айтты, мынау көптеген адамдардың үстіне бағана істер жүргізілді деп. Ол істер 1956 жылға дейін жүргізілді. Себебі бір Қазақстанның өзінде 4000-ға жуық адамның үстіне картотека жинапты. 4000-ға жуық бай феодалдардың, атқамінерлердің деген бірін бұтақтарда 4000 адамның несі құпия қорда сақталып тұрды. Ол да жасырын емес. Тек қана 1956 жылдан кейін жылымақ жыл деп жүрміз ғой, содан кейін ғана бар адамдардың үстінің дәресіне жинау тоқтатылды. Бірақ соның өзінде кірібіне жүргізіліп жатты, оны ешкім жоққа шығара алмайды. Мынау ағамыздың көп іздеп кеткен адамның бірі Ескендір Көпжасаров деген адам еді. Мұстафа Шоқаймен декордаға байланыс жасаған адам, ақтөбеліктер ағайынды әкелінді. Осы Ескендірдің есінде ақыры сол үзуімен кетті. Ол әр уақытта архивтерге барған кезде тапсыратын еді. Ескендір Көпжасаров туралы мәліметті іздеп жүрсің, қай жаққа барсаң да. Енді менің енді тақырыбыма келетін болсақ, көне Қазақстанды көргендер. Мына жерде көріп тұрсыздар, көне Қазақстанды көргендерге кітапты бізде де бар кітапханамызда. Мында да тап сондай екен, жұлым-жұлым болған. Неге жұлым-жұлым болды? Себебі оны көп адам қараған деген сөз. Кейбір кітаптарды білесіздер, керек болып қараған кезде тек сұраймен тұрған кітаптарды талай көрдік. Ал бірақ көне Қазақстан көргендер деген кітапқа келетін болсақ, мынау бағанағы сіздердің айтып отырғаныңыз шетел тарихнама дегеннен шығады ғой. Көне Қазақстанды көргендер деген шағын кітабы да автор ұстанымының жалғасы іспеттіс. Кітап 4000 дана тиражбен жарық көрді сол кезде. Кітаптың кіріспесінде автор бірден әр халық өз тарихын басқалардан жақсы білетіндігіне, оған өз көзімен қарау қажетіне күмәні болмаса керек деп мәлімдейді бірден автор. Бұл не сонда? Қазақтар туралы орыстардың жазғандарын дұрыстыққа саймаушылық па әлде сыйламаушылық па деген? Қалай болсын? Бұнымен қоймай автор 1973 жылы шыққан Қадыр Мырзалидің көш өлеңдер жинағын басты кіргізеді. Менің бабам қаптаған қыраптағы көшіп қонып ұрпағы тұрақтады. Біздің тарих ол да бір қалың тарих, оқулық жұмшы қапырақтан деп қазақ халық тарихының оқытылу жөнінде ерекше ой түйіндейді. Осы кітаптағы 16 ғасырдың орта кезінде қазақ даласы арқылы парсы еліне саяхат жасаған ағылшын көпесі Джеймс салған картаның берілуі, онда қазақ жерінің қазақия деп көрсетілуі, ағылшын суретші Джон Кестердің
Әбілқайыр ханға барып қайтқан сапар жөнінде күндерігі, онда Әбілқайыр ханның әйелі өзі, оның әйелі Бопайдың Орынборда аманат отырған Ерәуіл сұлтанның хан ордасы қымызбен сыйлау, қазақтардың жайлауға көшуі, қазақтардың өзеннен өтуі суреттері, олардан басқа да толып жатқан мағлұматтар 1979 жылдары студент жастар арасында ерекше әсер туғызғаны белгілі. Тарихына жақын жүретін сол кездің азаматтары мамандығы тарихшы болмаса да сол бір айдағы мынадай. Оның жақын бір айдағы аталған кітап туралы журналист Нақсот Ізімұлы былай дейді: айтпақшы, 1979 жылы шегі тұрын Шалғай ауыл шет жерден оқу іздеп келіп, Алматының данада шалада таптаған асфальтына 5 жыл балағын қырып тұрып бақытына жарған бозбастардың қолынан түспейтін бір кітап болған есінде. Өңкіден ерегі, өзгеше ерегі бұрын соңды қазақ тілінде жарияланбаған тарихшылар үлкен жауһар ашқандай жүйеден керетіндігі байыппен өлетіндігі шығар. Әйтеуір ол кезеңнің ой-хой қараңғылықта омарған қасқара затты ормандай орысын келіп сарапқа қос деп ой шіркін, әйтпесе өйткені толдыр келешегі болдыр еді ғой рас сайын уағызын сарата жөнелетін ел қашты зерттеулеріне ұқсамайын. Өзіндік мінезі бар сол кітап төңірегінде өзара тамсанып қалатынбыз, таласып қалатынбыз. Жатақхана бөлмелерін жағалап қолдан қолға тимей жүгендіктен бе құдық көз көрмеген заманалардан жеткен мүкәммәлдей тісінің түгі шығып лезде өнер құтаған тарихи әуезіні еңбектің аты өнер қазақстанды көрмелер еді. Жә, тісі тозғанмен іші тозбайтын дүние ғой деп көңілімді жұбатып көлденеңнен көркештеп жүргенімде тапанша мұрат көрсетпей сұрап алды ма тырнақшаның ішінде. Әлде өлмес қадырға өзім қолымнан бердім бе білмеймін, бір күні оның сөрелдегі орынды сипап қалған есімді деп еске алам. Сонда кітаптың құндылығы қандай екенін біле беріңіздер. Құрамында журналистер автор сол кездің өзінде қазақ жерінің Ресейге қосылуына дейін батыс елдерінің жарық көрген шығармаларды жинақтау, микрофильмге түсіру, олардың библиографиялық көрсеткішін жасау республика кітапханаларында жүргізілмей келе жатқандығын ескертеді. Ағамыз ескертіп тұр. Сол кездің өзінде бағана шетелдік тәрігімен ешқандай да жүйеге түспеген библиографиялық көрсеткіш жоқ деп сол кездің өзінде кітап ішінде жазып кеткен. Ғалым бұл жұмысты қолға алудың саяси мәні бар деп тұжырым жасайды. Студенттермен халық көпшіліктің қолына түспеген бұл еңбек туралы көшім екенұлы халқымыздың өткен тарихы туралы шетелдерде 19-шы ғасырдың 60-шы жылдар ортасында жарық көрген еңбектер бәрі заман гомер мен геродоттан бастап қазақ жерінің ресейге қосылуына дейінгі қазақстан туралы батыс еуропада жинақталған мәліметтерге сипаттама беруге ерте грек, рим, кейінгі ағылшын, француз, неміс, испан, швед, дан, голланд тағы басқа ақпарлардың шығармаларында қазақтар туралы жөніндегі хабарлардың қысқаша желісін оқушыларға ұсынуға тырысқан осы кітапшаның жазуына түрткі болды дейді. Кітап мынандай бөлімнен тұрады екен. Геродот заманында Византиямен байланыс іздері, моңғол шапшылығы, шығысқа саяхат, Италия купецтері мен миссионерлері, дипломатиялық тапсырмалар мен шебе тұтқындар қазақстан зерттеушілер және ағылшындар қазақ даласында атты тараулардан тұрады. Тараулардың өзі аты айтып тұрғандай. Тарихшы ғалым қазақстан туралы жазылған батыс еуропалық жазушылар мен саяхатшылар шығармаларында кездесетін сан алуан деректер мен шым-шытырық ой пікірлер сын елегінен өткізуді қажет ететіндігін оқырмандардың назарына береді. Ғалым өз еңбегінде кең байтақ қазақ даласындағы өмір құрылыстар жат болса да түсінуге тырысқан, оларға үңіле елгізе қарап байсалды пікірлер қалдырған авторлар еңбектері батыс еуропа жұртшылығын қазақстан және оның тұрғындарымен таныстыруда ғылымға қосылған елеулі үлес болғандығын баса көрсетеді. Кітап авторы көне қазақ елін көргендердің еліміздің географиясы, өндіріс күштері мен пайдалы кен қазбалары халқымыздың этнографиясы мен тарихы жөнінде біздің түсінігімізге кеңейте түсетін мәліметтер ой пікірлер қалдырған атап өтеді. Кітапта келтірілген батыс еуропалық дипломаттар
көпестер мен саяхатшылардың еліміз жөніндегі мәліметтерінің де кездейсоқ шағын керектерін де ерте және орта ғасыр заманда қазақтарды жалпы жұртшылыққа таныстыруда өзінің орны бар көңіл аударарлық жазба мәдениет ескерткіші екендігі ақиқат дейді автор. Сондықтан да ғалым әрбір халықтың өткен өмір тарихы ондағы орны мен дүниежүзілік өркениетке қосқан үлесі отандық шетелдік деректерді жүйелі зерттеу негізінде анықталатынына басты назар аударады. Ғылым жолында ұстанған ұстынын айналды. Бұл еңбек күні бүгінге дейін маңызды жоймаған еңбектер қатарында. Оның бір ғана мысалы қазақстан шетелдік тарихнамасына 20-шы ғасырдың 70-шы жылдарында туған бүре салған Көшім Декеровның еңбегі туралы өзінің әріптесі досы қазақстан республикасы ғылым академиясының академигі тарих ғылымдарының докторы профессор кеңес нұрбейсов ағамыз былай дейді: шетел әдебиетіндегі тарихында қазақтардың өткен зерттеумен ұзақ жылдар бойы айналысып жүрген белгілі ғалым Көшім Есмағамбетовтің бұл бағытта еңбектері жоғары бағаға ие. Оның қазақ халқының көне де бай тарихы, этнографиясы мәселелерін батыс еуропада, америкада зерттеу жайы көне қазақстанды көргенде біз туралы батыстан не жазылды, шындық және бұрмалаушылық атты әр жылдар жарық көрген кітаптар мен күнделікті мерзімді басқа сөзде жүйелі түрде жариялап тұратын танымдық мәні зор мақалаларды айтуға болады. Тарихшы ғалым Көшім Есмағамбетұлының зерттеулерінде құнды деректерді оқырмандар ұлттық мақтаныш есебінде ғана емес, бүгінгі күнге дейін орын алып келген кейбір үстірт пікірлер тосқауыл ретінде тұтылуы тиіс деген болатын. Сондықтан да қоғамда істеген еселі еңбегінің істелі артында қалған ғылыми мұралары есте сақталатын тұлғалардың бірі тарих ғылымдарының докторы профессор Көшім Декеровұлы. Тарихшы ғалымның есімі қазақстанның шетелдік тарихнамасын зерттеуге алатын орны ерекше, және артында қалған тарихи бай мұралар зерттеуді талап етеді. Менің өзімнің жеке пікірім бойынша, бағана ханкелді ағам өте жақсы айтты, Шоқан Уәлихановтың 5 томдығы мен қатар тұрады деп айтылған мына Мұстафа Шоқайдың 12 томдық еңбегі мемлекеттік сыйлыққа ұсынуға тұрады деген ойдамын. Тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсы болсын. Және бір ғана қысқалық мен айтып өтейін аға, мынау президент сарайында табылған 22 жыл құпия болған фондта жатқан құжат. Бұл құжаттың аты Жанқожа бастаған көтерілісті 3-ші томға қалай енгіземіз деген үлкен айтыс болған екен 22 жылы. Бірақ енгізу жөнінде құпия қорда сақталған, оны жүргізген аналарды тарих этнология институты келісе алмаған, оны ЦК-ға берген орталық комитет қазақстан жүргізген су ішік деген кісі. Ғалымдар шақырған Покровский бар, Айдар бар, ұятты бәрі бағана шахматты бар, бәрі. Сонда осы кітап шығарарда ағамен ақылдасқанда айтты: қалай берілді солай деген. Сосын аға дедім, біз беріп шығарамыз ау, қалай мәңгі жазайық дедік. Ана тіл газетіне ол мақала шықты. Ол мақаланы осы кітапқа алғы сөз ретінде кіргізіп алдына пайдам жазды. Алғы сөз оған қолданған тарих бір құжаттың ізімен еді. Бұл кезінде ана тіл газетіне шықты, үлкен болып. Сондағы біздің ұлттық тарихты дерек көзге ағамның қосқан үлесі. Ол кісінің өзінің қолымен жазып берген ескертпелері бар, ол өзінің жеке архивінде. Соны сіздердің назарларыңызға бергім келіп, ағамның көп қамқорлық көрген шәкірттерінің бірі. Рахмет.